Алатыраудағы сотта бүгін Рысқалиевтің жауабы тыңдалды. Былтырдан бері іздеу жарияланған оның бұл сөзі сот залындағыларға бейне жазба түрінде көрсетілді. Онда Рысқалиев қылмыстық істегі көптеген жағдайларға қатысты түсінік берген. Сот бұл бейне жазбаны адвокат Мұқатановтың сұрауымен Атыраудың нөмір 2-ші сотынан алдырған. Бірақ жазбаның мүлде өзге қылмыстық іске не себепті тіркелгенін ешкім түсіндірген жоқ. Алайда бұл сол салып жатырған үйдің азамдарға орнына пәтер беретіндігін, сұраған ақшасының көлемінде 9 пәтер беретін болды. Қазіргі сұраған ақшасы 900 000 ақш доллары көлемінде болды. 3 аптадан бері Атыраудың мамандандырылған ауданаралық қылмыстық сотында екі әкім Берге Рысқалиев пен оның командасына қатысты сот тыңдалымы өтіп жатыр. Қазір тергеуде пәтерлер туралы бөлік қарастырылып жатыр. Бірнеше күннен бері қарамағында заңгерлер мен есепшілер кірген, куәгерлер мен айыптаушылар 9 пәтердің қайдан келгенін түсіндіре алмайды. Өйткені баспаналар жалған сатып алу келісім шарттарымен бірнеше мәрте қайта рәсімделіп отырған. Бірақ қандай мақсатта екені белгісіз. Бүгін қорғаушылар дәлел ретінде Аманжан Рысқалиевтің камераға жазылған сөзін берді. Бұл бейне жазба басқа қылмыстық іске дәйек ретінде қарастырылып жатқан болатын. Онда бұрынғы мәжілісмен SB Group жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бастығы Нәзби Әлиевке өте үлкен көлемдегі қаржыны қарызға бергендігі айтылады. Ал кепіл ретінде салынып жатқан үйдегі 9 пәтерді алдырады. Ардынша бұл баспаналар Аманжан Рысқалиевтің таныстарының атына аударылған соң сатылып жіберілген. Бейне жазба былтырғы ақпанда жазылыпты. Добавить еще то, что значит, на сегодняшний день никем, ни компанией ТО «Мехстройтранс», ни дольщиками, ни компанией ТО «ЮБИ Групп» или кем-либо еще третьими лицами эти договоры не оспорены.